Бәріне сәлем. Короче, бүгін мен сендерге өзімнің өмірімдегі кішкентай кезде болған қорқынышты оқиға туралы айтатын боламын. Сіздерге қызықты болады деген ойдамын. Сол үшін лайктарыңызды дайындаңдар және шейларыңызды дайындап қойыңыздар. Ал оқиғаға кеттік. Кішкентай кезімде шамамен 10 жаста болғанда мен жиі үйде өзім қалатын болдым. Өйткені ата-аналарым жұмысқа кетіп қала беретін болды. Бір күні маған апам тәжіктер туралы айтқан болатын. Егер де білмесеңіздер, кезінде біздің қалада тәжіктер деген ұлт болған. Ол адамдардың жататын жері болмаған. Сол себепті далада тұрып адамдардан ақша, тамақ сұрайтын болды. Түрлері әбіржіп кеткен, ал денесі қап-қара болып кеткен. В общем, түрлері өте қорқынышты болды. Шынына керек достар, тәжіктерге менің ешқандай қарсым жоқ. Бәлкім ол елде қазір бәрі жақсы шығар. Бірақ сол кезде тәжіктер өте қорқынышты болды, әсіресе Қазақстанда. Білмеймін, бәлкім маған тек сондайлар түскен болар. Негізі кезінде көбі қазақтар тәжіктерді ұнатпайтын болды. Ал мен апамның айтуы бойынша тәжіктер балаларды ұрлап өздерінің қатарына қосып алады деген. В общем, апам барынша маған тәжіктер туралы өте қорқынышты ақпараттар айтқан болатын. И осының бәрін естіп алғаннан кейін мен бір күні үйде әдеттегідей өзім қаламын. Ата-аналарым әдеттегідей жұмысқа кетіп қалады. Ал мен болсам үйде өзім болып, өзім шаруалармен айналысып отырамын. Бір кезде есік соғылады. Мен әрине есіктің соққанын естіп, сол жаққа аттана бастаймын. Маған қорқынышты ола бастайды. Бәлкім тәжіктер шығар деп ойлап отырамын. Сосын кішкене ойланып, қой жоқ, олар емес шығар деп, есікке бұл кім деп айқайлаймын. Ешқандай жауап келмейді. Мен одан сайын қорқа бастаймын. Есік тағы соғылады. Мен тағы сұраймын. Бұл кім деп? Тағы жауап келмейді. Соңында қолыма шыбын өлтіретін шапалақты алып, есікті ашамын. Есікті ашсам, апам айтқан тәжікті көремін. Оны көргенмен зәрем ұшып, қолымдағы шапалақпен тәжікті қуып жіберіп, есікті жауып кетіп аламын. Зәрем кәдімгідей ұшты ғой. Бірақ андайдан кейін мен емес, керісінше тәжік қорқып кеткен сияқты. В общем, ешқандай есік бұдан кейін соғылмайды. Ал мен болсам, бөлмеме барып ұйқыны соғамын. Міне достар, осындай қызықты оқиға. Иә, оқиға қорқынышты емес, керісінше күлкілі болған сияқты. Бұл оқиға шынымен де мен өмірімде болған. Сол себепті лайктарыңызды басыңыздар және арнаға тіркеліңіздер. Менде жалпы өмірімде тағы да қорқынышты оқиғалар болды, бірақ олардың бәрін келесі бөлімде айтамын. Егер сіздерге әрине ұнаса. Ал келесі кездескенше сау болыңыздар. Kalam. Kelam.